Достар, баршаңызға қайырлы күн. Бүгін менің каналымда өте ерекше тағам. Бауырдан қандай тамақ жасаймын, қандай тағам дайындасам болады екен деп ойланып жүргендеріңіз болса, міне сіздерге өте ерекше рецепт ұсынамын. Қойдың бауырынан және іш майынан дайындалатын хан кебаб деген тағам. Өте ерекше әрі дәмді болып шығады. Менімен бірге соңына дейін видеоны қараңыздар. Және де видеоның соңында лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Міне бауырды осылай алдын ала тазалап аламыз қабығынан. Осылай бөліктерге бөліп, мясорубкадан немесе блендерден өткіземіз ұсақтап. Осындай бөліктерге бөліп, дайындап, міне мясорубкадан өткізіп әкелдім. Енді пиязды осылай ұсақтап турап қосамыз. Кішкентай бөліктерге бөліп дайындап аламыз. Міне пиязымыз дайын, турап қойдым. Енді кезекте сарымсақты да ұсақтап бөлшектеп тураймыз, ұсақ-ұсақ етіп. Сарымсақ бұл тағамға өте ерекше дәм береді. Сондықтан да аздап осы да қосыңыздар. Міне осылай ұсақтап аламыз. Достар, міне біздің бауырымыз да, пиязымыз да, сарымсағымыз да дайын. Енді барлығын араластырамыз. Достар, айта кететінім, бұл тағамға піскен дайын күріш қажет, қосу керек. Міне ұзын бұрышын барлығын араластырамыз. Міне біздің салмамыз дайын. Енді кезекте іш майға. Іш майды осындай жұқа жерлерін алыңыздар. Тез пісетін болады. Осындай жұқа жерлерін осындай бөліктерге бөліп, там үлкен емес бөліктерге бөлеміз. Осының ішіне бауырдан дайындалған салмамыз саламыз. Міне осылай осы әдіспен орап, зубочисткамен осылай әрбір жерінен, бір-екі жерінен қадап, жаңағы іліктіріп қоямыз, өйткені піскен кезде ашылып кетпес үшін. Міне бізде соңғы салмасы, соңғы іш майымыз, осылай істеп дайындап аламыз. Міне осы жан-жағын жауып, жақсылап майымызды орап, зубочисткамен қадап қоямыз. Міне дайын. Достар, маған бір қойдың бауырына осындай екі қойдың іш майындай кетті. Өйткені жұқа жерін ғана алдық. Енді осындай қызып тұрған табаға, құрғақ табаға осы хан кебабымызды саламыз өстіп. Май ештеңе құймайсыздар. Құрғақтай ғып өзін құрамыз. Екі жағы қызарғанша өстіп қақпағын жаппай өстіп қуырып аламыз. Екі жағы қызарғаннан кейін барып қақпағын жауып, астындағы отын азайтып, 15-20 минутқа қалдырамыз. Ішіндегі салмасы толық пісу үшін. Міне екі жағы да қызарды. Енді қақпағын жауып қоямыз. Достар, міне біздің хан кебабымыз пісті. Екі жағы да толығымен қызарып, әдемі болып пісті. Салмасы да піскен. 20 минуттай пісірдім. Әп-әдемі болып шықты. Осылай ыдысымызға салып, қалған бауырларымызды, жаңа хан кебабымызды пісіріп аламыз. Достар, міне біздің хан кебабымыз дайын. Өте әдемі болып пісті, және ортасындағы салмасы бәрі өте дәмді. Дәмі бір шашлыкқа, кебабқа ұқсайды. Дайындап көріңіз міндетті түрде. Бауырдан жасалатын өте ерекше тағамның бірі. Дәмі де өте ерекше шығады. Достар, егер де сіздерге менің бүгінгі видеом, менің рецептім ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алдын ала рахмет.